Бүгін біз Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздерімен танысамыз. Рәміздер еліміздің тәуелсіздігін көрсететін ең маңызды белгілер. Олар Қазақстанның абыройын, тарихын және бірлігін білдіреді. Қазақстан кең байтақ, тәуелсіз мемлекет. Мемлекеттік рәміздер осы елдің бірлігі мен берекесін көрсетеді. Әр рәміз халқымыздың ерекше құндылықтарын бейнелейді. Қазақстан туы көгілдір түсті мемлекеттік белгі. Бұл түс бейбітшілік пен ашық аспанды білдіреді. Ту еліміздің тәуелсіздігін көрсететін басты нышандардың бірі. Тудың ортасында алтын түсті күн бейнеленген. Күннің астында қалықтаған қыран еркіндікті білдіреді. Ал шетінде орналасқан ұлттық өрнек қазақ халқының мәдениетін көрсетеді. Тудың әрбір бөлігі терең мағынаға ие. Көк түс, бірлік пен келісімді, алтын түстер жарқын болашақты білдіреді. Бұл ту Қазақстан халқының мақтанышы. Қазақстан елтаңбасы шеңбер пішінді ерекше рәміз. Оның дәл ортасында шаңырақ орналасқан. Шаңырақ бірлік пен ортақ үйдің белгісі. Шаңырақты қос пырақ қоршап тұр, олар күш пен батырлықты білдіреді. Жоғарғы жағында жарқыраған жұлдыз орналасқан. Елтаңбаның төменгі бөлігінде Қазақстан деген жазу бар. Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні асқақ үнді ән. Гимн елімізге деген құрмет пен сүйіспеншілікті білдіреді. Ол ресми шараларда және маңызды сәттерде орындалады. Гимн орындалғанда адамдар тік тұрып құрмет көрсетеді. Бұл отанға деген ерекше сыйластықтың белгісі. Гимн ел рухын көтеретін маңызды рәміз. Ту, елтаңба және гимн Қазақстанның үш негізгі рәмізі. Олар елдің тәуелсіздігін, бірлігін және рухын білдіреді. Бұл рәміздер әрқашан бірге пайдаланылып, еліміздің айрықша белгілерін көрсетеді. Мемлекеттік рәміздерді құрметтеу әр азаматтың міндеті. Оларға ұқыпты қарау, отанға деген сүйіспеншіліктің белгісі. Рәміздер халқымыздың мақтанышы. Қазақстан туы еліміздің еркіндігін білдіретін қасиетті белгі. Рәміздер бізді бірлікке, татулыққа және отанды сүюге шақырады. Қазақстан біздің ортақ мақтанышымыз. Осымен балалар сабағымыз аяқталды. Келесі сабақты көру үшін менің каналыма тіркеліп, лайк басып пікір жазуды ұмытпа.